Бұл әкімшілік іскерлік орталықтағы 9 қабатты 21-ші үй. Өндірістік кестегесі 50 пәтерлі монолитті баспана 42 айында ел игілігіне тапсырылуы тиіс. Құрылыс жұмыстарына 120 адам тартылған. Қазір мұнда әрлеу сырлау жұмыстары жүргізілуде. Мердігер мекеменің прорабы Мұхтар Жұмабаев күндіз-түн осында. Ол құрылыстың сапасын қалт жібермей қадағалайды. Себебі талап қатаң. Үш жақты жүргізілетін тексеру шаралары кезінде кеткен олқылықтар дер кезінде қалыпқа келтіріледі, дейді ол. Әрлі жұмыстары 70%-ға біз қалыпты байуға айтуға мүмкіндік бар. Мына аядай ғана бөлме маманның жұмыс кабинеті. Жұмысшыларды түгендеуден бастап, құрылыс алаңындағы ұсақ-түйек шаруалардың барлығы алдымен осында тізбектеледі. Бұл құрылысты қадағалаушы үш мекемеміз бар. Техникалық қадағалау, авторлық қадағалау, тапсырыс беруші қадағалау. Олар өздерінің кестесіне сәйкес аптасында осы жерде тексеріп жүріп жатады, құрылыстың сапасын тексереді, құрылыс материалдарын тексереді, қандай заттар қолданып жатқанымызды, жұмысшылардың категориясын, олардың қандай неде жасап жатқан жұмыстарын бәрін өздері қадағалап отырады. Осы аумақтағы 1200 орынды мектепте де жұмыс қарбалас. Жыл соңына дейін тапсырылуы тиіс нысанды нұрсәттіктер асыға күтуде. Алайда мердігерлер мектеп құрылысын 42-ке дейін тапсыра алмайтындарын айтады. Өндірістік кестеге сай салынып жатқан ғимарат 90 айына дейін пайдалануға беріледі, дейді мамандар. Құрылыс жұмыстары өткен жылдың август айына басталған. Былтырғы игерілген құны 167 миллион ақшасы былтыр игеріліп. Өтпелі құрылыс болғаннан кейін осы 17-ші жылы құрылысты жалғастырып жатырмыз. Биылға бөлінген қаржы 971 миллион 749 мың теңге. Бүгінгі таңда март айынан бері құрылыс жұмыстары игеріліп келе жатыр. Құрылысқа жаңағы 12 арнайы жұмыс техникасы жұмылдырылған. Ал Достық елді мекеніндегі 1200 орынды мектепті құрылысшылар жаңа оқу жылына дейін сақадай сай етеміз деп қол ұшынып отыр. Қазір нысанда едендер төселіп, әрлеу сырлау жұмыстары қызып жатыр. Ұлттық қордың қаражатына салынып жатқан әлеуметтік нысанның құрылысы қатаң қадағалауда. Берісі әкімдіктен бастап, арысы Астанадағы жауаптылардың күнделікті назарындағы нысандардың бірі бұл. Сондықтан болар, құрылыс алаңында мердігер компанияның басшысы да жүр. Серіктестік директоры нысанды шілде айының аяғында толық бітіп тапсырамыз, дейді. 20 июль күні жұмыс комиссиясы болады, 31 күні қабылдау комиссиясы, соны тапсырамыз қолымыз. Материалдар енді көбісі жергілікті ғой. Енді біразы бар, енді Россиядан келетіні бар енді. 10% Россиядан келеді, қалғаны өзіміз жергілікті. Салаға жауаптылар көктемгі ауа райының қолайсыздығы құрылыс жұмыстарына да кері әсер еткенін жасырмайды. Дегенмен жұмыстардың дер кезінде тапсырылуы мен сапасына бүгінде ерекше ден қойылған. Айта кететін жайт, биылдан бастап сапаға қатысты кей талаптарда күшейтіліп отыр. Бұрын мемлекет қабылдауда әр мекемелер болатын, оның ішінде жаңағы экспортерші организациялар, жаңағы мемлекеттік мекемелер болатын. А биылғы бірінші қаңтардан бастап тек қана 4 мекеме қабылдайтын болды ғой. Тапсырысшы, бас мердігер, техникалық қадағалаушы және де жобалаушы мекеме. Сондықтан қазір барлығына талап күшейтілген. Сонымен бүгінде Шымкентте 29 тұрғын үйдің 18 әлеуметтік нысанның құрылыс монтаж жұмыстары жүргізілуде. Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында биыл 11 үй ел игілігіне табысталса, 8 коммуналдық баспана және Тұран шағын ауданындағы 5 үй баспанаға мұқтаж азаматтарға үлестіріледі деп күтілуде. Құрылысы жүріп жатқан 13 мектептің 8-і жыл соңына дейін пайдалануға беріледі. Мақпал Арыспаева, Марат Дәулет, Ербол Мақашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.